Қарағанды облысындағы кәсіпорындарда 23 мыңнан астам көппалалы жұмысшы еңбек етеді. Оның 15 мыңға жуығында баспана жоқ. Сондықтан бірінші кезекте солардың әлеуметтік жағдайын жақсарту керек. Өңірге жұмыс сапарымен барған премьер-министрдің орынбасары Гүлшара Әбдіқалықова осылай деді. Жезқазған қаласында бизнес қауымдастықтың қатысуымен өткен жиында вице-премьер еңбек қауіпсіздігіне баса мән беріп, жалақының сақталуын тапсырды. Себебі қазір кенді өңірдегі түрлі мекемелердің жұмысшылар алдындағы берешегі 143 миллион теңгеге жеткен. Бұл күні Гүлшара Әбдіқалықова Мысты шаһардағы бірқатар әлеуметтік нысандардың жұмысымен де танысты. Жаңа әлеуметтік қамқорлық бағдарламасы бойынша бұл жерде 1,5 мың көппалалы ана бар. Осы қаланың өзінде оның ішінде 300-і мына аз қамтылған отбасы болып табылады. Сондықтан осы отбасыларына берілетін әлеуметтік көмектің дайындығын қарадық. Жалпы автоматтандырылған жүйе жұмыс істеп тұр бұл жерде. Сосын жақсы айтатыны, мынандай 14 мобильді автомобиль дайындалған.